Бүгін ресейлік шекарашылар женістің 70 жылдығына арналған эстафетаны Қазақстандық әріптестеріне салтанатты түрде табыстады. Тымыды елдер арқылы өтіп келетін эстафета жыл басында Брест қаласынан шыққан. Шараның мақсаты мемлекеттік шекараны қорғайтын жауынгерлердің ерлігін насихаттау, жастарды отансүйгіштікке тәрбиелеу. Сондай-ақ татулық пен бірлікті ту еткен достастық елдерінің ынтымағын нығайту. Бүгін ресей шекарашылары эстафета нышанын шығыс Қазақстанның Шемонайха ауданындағы оба бақылау өткізу бекетіне жеткізді. Эстафетаны салтанатты қабылдау Өскемендегі Даңқ мемориалы алдында өтті. Бізге жеткен эстафета тағы 4 елде болып, Мәскеу қаласына жеткізіледі.